Биыл 6 айдың ішінде мемлекеттік қазынаға жерінген 33,2 миллиард теңге қайтарылған. Бұл туралы бүгін онлайн брифинг барысында Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің стратегия және жедел басқару департаментінің басшысы Нұрлан Жақсымбетов айтты. Агенттіктің залалды өтеу және бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланудың алдын алу бойынша жұмыстарының нәтижелері туралы баяндалды. Биылғы 6 айдың қорытындысы бойынша тіркелген аса ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыстарының саны 2019 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3 есеге өсті. Ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыстары бойынша өсім 10% құрайды. Жүйелі сыбайлас жемқорлық фактілерінің жолын кесу 22% артты, дейді Нұрлан Жақсымбетов. Жарты жылда агенттік қазынаға 33,2 миллиард теңгені өтеген. Бұл өткен жылдың сәйкес көрсеткішінен 2 есеге артық, яғни 15,2 миллиард теңге. Оның айтуынша, соңғы 2,5 жылда бюджетке келтірілген залалдың 91% қайтарылған. Бұл 74,6 миллиард теңге. Мысал үшін, бұл қаражатқа 37 мектеп немесе 70 балабақша салуға болады. Мемлекетке келтірілген залалды анықтау, оның жолын кесу және өтеу жөніндегі барлық ауқымды жұмысты антикордың небәрі 660 жедел қызметкері мен тергеушісі жүзеге асырады. 2,5 жылдың ішінде олардың әрқайсы орташа есеппен 113 миллион теңгені өтеді. Егер бұл көрсеткішті жедел тергеу бөлімшелер офицерлерінің ай сайынғы орташа жалақысымен салыстырсақ, бір қызметкерден 9 есе қаржылық қайтарма аламыз, дейді департамент басшысы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.